Ал көршілес Ресейдің Ямал түбегінде Сібір жарасынан 12 жастағы бала көз жұмды. Тағы 20 адамның осы дертке шалдыққаны белгілі болды. Барлығы бұғы өсірушілер мен олардың отбасы мүшелері. Ауруды жұқтыруы мүмкін деген күдікпен 90 жергілікті тұрғын емханаға жатқызылды. Төтенше жағдайлар министрлігі аймақтан 240 адамды шұғыл түрде эвакуациялаған. Олардың жартысынан астамы балалар. Індеттен 2300 бұғы қырылып қалған. Әскери қызметкерлер жануарлардың өлекселерін өрттеп, өңірге дезинфекция құралдары жеткізіліп жатыр. Жергілікті биліктің болжауынша, Сібір жарасының өршуіне жоғары ауа температурасынан мәңгі тоңның еруі себеп болуы мүмкін. Қазір жануарлармен қатар жергілікті тұрғындар арасында да екпе салу шарасы жүргізілуде. Ямалда бұл ауру соңғы рет 75 жыл бұрын тіркелген екен.